Кімде кім Украинадағы соғысқа араласса, біз шұғыл түрде жауап береміз. Бұл Путиннің 2022 жылғы мәлімдемесі. Ендігі қызықты қараңыздар. Ал енді күні кеше Зеленский Украинадағы соғысқа Ресей жағында Солтүстік Корея әскері қатысып жатқан мәлімдеді. Бұл мәліметті Зеленский барлау қызметінен алғанын айтып отыр. Өткен аптада Оңтүстік Кореяның қорғаныс министрі де Солтүстік Корея әскері Украинадағы соғысқа араласқанын мәлім еткен. Оңтүстік кореялық шенеунік соғысқа барған Солтүстік Корея сарбаздарының арасында қаза тапқандар бар деп мәлімдеген. The Washington Post газеті де ресми тұлғаларға сүйеніп, Пхеньян жеткізген баллистикалық зымырандарды Мәскеудің Ресейде және оның басып алған аумақтарында пайдалануына көмектесуге Солтүстік Корея әскери мамандарын жіберген деп жазған. Зеленскийдің сөзінше, Ресей қазіргі уақытта соғысты созуға әрекет жасап жатыр. Ресейге кім көмектессе де, біз Украина қорғанысын қамтамасыз ету үшін қажет деңгейде қатаң жауап береміз. Біз серіктестерімізбен тиісті жұмыстарды жүргіземіз. Сонда Ресейдің жоспары іске аспайды, дейді ол. Алайда осы күнге дейін Ресей билігі де, Солтүстік Корея билігі де тіс жармай, мәлімдеме жасамай отыр. Маңызды өзекті ақпараттар әшкере Telegram арнасында сілтеме профильде жазылып қойыңыз.